Айдай сулу менің, болайын тең сенің, Шауқазындай жанарыңнан бақыт көрушедім, Сенің мекен жайыңа асығып келушедім жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанамын, Бақыттан жылағаным, еркесі бір әке, Үмітісің бір ананың, барыңа қуанамын, Жаныма шын адалым ау. Тәңірді сорағаным, әлем сұлу жаным, Сенің күлгін секілді, Сен берішті болуым да мүмкін секілді. Братан, покрышкасынан бесі бе? Ой, дай, жарты сағат тұратын болдық көршіз. Жарты сағат? Ақылшы мен қарным ашып тұр, беш бармақ суық болса қазір. Беш бармақ суың басын десен, давай көмектес онда. Ой, қолымды үстінді май қылатын жағдай жоқ. Онда беш бармақты ұмыт, басты кетіретініз. Үлгермейміз біз мына түрімізбен. Ақылшы, менің прайсымда қызды алып қашып кету дейтін бар, қызды көндіру дейтін бар. Машинаны жөндеу дейтін болмаған болмайды. Мен прайсымда манай. Көп сөйлегендер талдырып жіберу деген бар. Сондықтан басы кетірмей давай көмектес. Ей, қыз кетті. Қыз, жүгір, жүгір. Қыз! Қыз! Тоқта, компьютері. Қатай? Ақ түс, ақ түс, мә, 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 ақ түс, ақ түс. Хей, қас қатай, бір литр сүт беретін маға міндетін май кел. Әукім, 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 әукім. Ақ түс, ақ түс, мә, мә, мә. Мам, тыныштық па, не болды? Жүгермек, сен не істеп жүрсің? Сіз не істеп жүрсіз? Қашаннан бері қасқа сиырды терезенің алдында іздейтін болғансыз? Әлде қораның үйдің сыртында екенін ұмыт кеттіңіз ба? Сен не шаруаң бар? Не істеп жүрсің деймін мен саған? Кеше Гүлім әпке мен темір төсекте жата алмаймын деді. Сосын бөлмемен ауыстық. Ойбай, мына жанашыр болып қалған қарасай. Фуй. Адам. Жанашырақ. Ей! Сен кімсің? Мен Табысбекпін. Табыспек болсаң, өзіңе табыспексің, Табыспек болсаң, табыс таппайсың ба, неменеге жатсың мына жерге созылып, Баян, адам да осылай ойлады ма? Әскерде де бұлай өтпеген шығар мен. Мұңқ етпей, орныңнан тұршы бол тезі. Бір апта бұрын кірген жұмысыңнан тағы шығып кетейін деп тұрсың ба сен? Мен ыстығым шығып жатқан сияқты градусник тағып кеші. Бәлең де жоқ сен. Тұр бол. Мен немене өтірік айтады дейсің ба? Бала мен соң өтірік айтадым. Ойбай, халайық, көршілер, хирург шақырыңдар. 15 литр спирт, 15 литр йод әкеліңдер мына өмірмен қоштаспақшы. Жаман қатты ауырып жатыр. Не болып қалды? Айқайлап. Ойбай, үйде отағасымыз ауырып сырқаттанып қалды ғой. Қалай даусымыз біздің жай шығады, Аға, не болып қалды? 40 бар ма екен? Тірі қала ма екен? 49 ау деймін. Әрине, күні-түні суық машинада жүреді, күтімінде жоқ. Мазасын алмайық, жүріңіз енді. Қиын қылдыңдар ау. Сыйыр айдап кетіп жүрмейінші, айтай бір. Айдар, айтай бір.
Асықпай кім екенін көріп, сосын шықшы. Әйтпесе бұлар бүкіл малын жинап, өріске жұмсап жіберейін деп тұр. Не, Айдар. Осындай болып кеттің ба не? Дұрыс емес қой мынау? Бар қыздың соңынан сонша қалмай. Әйтпесе ауылдың бүкіл қыздары сенің артыңнан жүгіріп жүр, ал сен болсаң қыдырғанды жақсы көретін қананың қызының артынан қалмай жүрсің. Олай болмайды, Айдар. Солдат, соберись, ты же мужик! Мужик! Смирна, болды, қайтамыз үйге. Айдар аға? О, Самитжан. Сіз бұнда не істеп жүрсіз? Ей, жай. Әшелі қойды. Алда бол. Қайда барасың? Мектепке. Ха, дұрыс, дұрыс. Үйде кім бар? Бәрі. Ха, дұрыс, дұрыс. Не істеп жатыр үйдегілер? Папа ауырып жатыр, мама шай ішіп отыр. Ха, дұрыс, дұрыс. Сосын? Сосын сол тузик будкада, қорас сарайда, қошқар арамда, қасқа сыр көшеде болды. Ха, басқа өзіңге не жаңалық? Ешқандай. Ха, бүгін нешеде қайтасың? Күтіп алайын деп пе едіңіз? Ей, жоқ, ей, қандай күтіп алған? Ә, жарайды онда. Сабағың жақсы оқы, мақұл? Бұзық болма, түсінің ба? Бар, сабағыңа. Мені мазаламаңыздар, мен зумен жиналысқа кірем. Но мен енем құсап, неменеге төбем тез байқалап тұра? Так, бір, екі, үш! Шымшықтан қалай құтылсам болады екен, а? Су. У. Қой, қайдағы у? У дегеніңіз. Шүлдеп барам. Өртеп? Өртеген. Өртегеніңіз. Бір жұтым су беріш. Ой, мынау да бір ойлануға мұрша бермеді ау. Бір осы үйде адам сияқты бір ойланайын десең, барлық бөлме зән салаңдап, салаңдап, салағылашып жатып алған ғой мыналарда. Мерсіна дейін. Су беретін адам қамаған ба? А? Ал, бүгін жүректің мазасы кеткеніне үшінші күн. Ақыл қосыңдар, не істейміз сен? Ай, мейім, не істейміз? Не істегенде күтеу керек, уақыт емші. Уақыт емші. Сынықты. Әй, жүрек. Сен шыдайсың бұ? Қалай шыдайсың? Бір ауылда, бір көшеде тұрып, қалай шыдайсың? Сынықты. Бірақ ол сен қалауыңдағы адам емес қой? Өзі түнімен қыдырады екен. Тілі де ашшы. Ақылды, әдемі, оны жақтауға болмайды, естерің жеңдірші болды. Естейміз енді, айтсаңдыршы. Басқа қыздаршы. Мысалы? Мысалы? Мысалы Фарида. Фарида? Айдар? Қайдан шықтың е? Періштелер сияқты аспаннан түстім. Жай жүрсің ба? Жай, өткенде кітаптар ұнады ма, соң білейін деген? А,
Кітаптар ма? Ол, мен кітаптарды өзім алған жоқтын. Енді кім келді? Жай бір қыз сұраған еді, соған апарып берін. Бір қыз? Иә. Оу! Бара жатырмын, мәже, бара жатырмын. Айдар? Ой, айқайламаңызшы енді, бара жатырмын дедім ғой. Айдар, қандай қыз ол? Айдар деймін. Айдар қандай қыз? Кім бар еді сен? Ойтым қызға. Айдар ондай қыздар ұнамайды. Ал мына бойтым ұзын. Мүлде жараспайды екеу. Сату мен әкімдің қызымын. Я? Но тым томпақ. Жоқ болмайды бұнда. Ой, но сауыншы ғой. Мен де сиыр сауалам. Туу! Мен қалайда білуім керек оның кім екен. Табысбек, дайындал. Аш, көрпеңді аш, анан аш, бәрін аш. Не болып қалды, баян? Не болған? Укол саламыз. Не дейді анау? Өлгенді тірілтетін, тіріні ұшыратын, ауырғанды тұрғызатын, тұрғанды тудыратын. Пожалуйста. Баян, мен дұрыс болып қалған сияқты, маған шынар сен қажет жоқ. Болды. Ой, жаңа өлең деп атырамын. Дайындал. Жоқ, мен жақсымын. Жақсымын, баян. Табысбек. Мен баянмын ғой. Мен ашам ба қазір бәрібір? Жоқ. Аш. Мен дұрыспын деймін. Қош. Эй. Мен қой. Сенге сізді телефонға шақырып жатыр. Кім ол? Кім ол? Эй, бұлар да звондамайтын кезде звонды. Ашып дайындалып жатты. Көзім бақыраймай. Айтқанынан қайтпайды. Салады. Аман тауы керек. Болмайды олай. Сұтқым көріп болмасын. Ой, пірмай. Оқандай-қандай адам өзі? Осы сериал бітем дегенше шашымаға кетпесе болар еді мен. Әттен қарашы қолыма түспей тұр, шашын жұлып қолына берерім. Әй, пенсия түскен жоқ әлі, өзім хабарлап айтам. Пенсия алу үшін бірінші жұмыс істеу керек қой. А, гүлім, мен қайдан жүрсің? Баян жұмсап соған келдім демеш. Жоға, үйде жұмыс кетті. Басқа баратын ешкім де жоқ. Сізбен әңгімелесуге келдім. Дұрыс, дұрыс. Молодец, почтада ішін піспайды. Сен отыра бер, мен қашай қойып келем. А, ой, сізде осы сериалды көріп жүрсіз ба? Иә, бітпей қойды. Жүйкем тоздырды.
Көрмей қояйын десем, не мен біткен білгім келіп өліп барам. Көрейін десем, жұмыс жайына қалады. Күнні бойы телміріп қалам. Ей, бірақ сол кино дегенің өмірден алынады ғой, ә? Бәрі осы арамызда жүрген адамдар. Так, айта бер әңгімеңді. Не айтайын? Айтатын ештеңе де жоқ. Айта бер, айта бер. Сол жүрмін. Қазанау шайда қайнап қалады. Е, солай де. Жаңа апай. Ау. Кешегі айтқаныңызды айтам да. Не айттым мен? Ауылдың жігіттері туралышы. Иә? Бабниктер дедіңіз ғой. О, еркектердің бәрі бірдей ғой. Қазір сен отыра тұр. Шайым қайнап қалған болар. Неге? Не бүлдірді олар? Енді есі дұрыс еркек екі қыздың басын айналдырып ала ма? Екі қыз? Иә. Ой, біреу соның баласын туып сандалып қалды емес пе? Кім жақсы қыз еді? Балахан. Бала? Енді екінші қыз сол былықтың бәрін біле тұра соңынан қалмайды ғой еще. Екі қыз? Хабарласасыз, кешке күтем. Кино дейміз, ә? Бірақ киноға бергісіз ғой. Жаңа айттым ғой, тура өмірде де сондай адамдар бар деп. Бір емес, бес сериал алып дейді. Соны көріп тоқтасам болды. Енді сериал қарамасыппын. Гүлі? Гөлім! Телефоннан дауысың. Есі дұрыс бол? Қайда кетіп қалған? Кен қайда? Ұсталдың ба? Тәбетіңіз ашылды ма? Айғайласай? Көмектесетін ешкім жоқ па? А енді укол салам ба? Клизма жасайым ба? Өзім білем түсіндің ба? Сен жұмыс демеудің амалын жасап жүрсің ба? Мен қаз әкімге звондайым. А, қорқасың ба? Онда менің айтқанымды істейсің. Ана қарындасыңа айт. Қалаға кетсін. Көзіңді алартпа. Айтпайсың ба? Онда мен қаз әкімге звондайым. Онда айтасың, түсіндің ба? Қан істейсің деймін мен саған. Алло, Малика, привет. Қалайсың? Жақсы, рахмет. Не жаңалық? Айдар әскерден келді ғой, естің ба?
Ya sol jakında geldi. Айтпақшы, Малика, сен Дастамен жүріп жатсың ғой, иә? Я, жай. Соны білейін деген ғой. Жақсы. Так, Малика емес. Алло, Лаура, привет. Қалайсың? Жақсы, не жаңалық? Қойшы, сен тұрмысқа шығайын деп жатырсың ба? Құттықтаймын, бақытты бол. Бопты, жақсы, сау бол. Так, Лаура емес. Келе отыр. Өзің қайдан келе жатсың? Жай серуендеп сырттан. Білем, сен келгелі дұрыстап та сөйлесе алмадық. Алтын, сенің қиналып жүрген мен жақсы білем. Аға, мен... Жоқ, мен айтып алайын. Сосын сен айтасын. Сен қалаға кетуің керек. Қалада еркін өсіп үйрендің. Достарың да қолында. Ал осындағы мектеп директорын мен жақсы танимын. Керекті құжаттардың барлығын реттестіріп берем. Сен мені қуып жатыр екен деп ойлама. Сенің қиналғаның мен жаныма батады. Қалада еркін жүріп, еркін тұрасың. Бәрін түсінем. Жарай ма? Жарайды аға. Мүмкін солай да дұрыс шығар. Онда ертеңге такси қарастырып қойсаңыз. Жарайды. Такси тауып қоямын. Кірсен бола ма? Е, айта бер. Әпке, сіз осы вальс билеу білесіз бе? Е, білем. О, бізде осы жұмада мектепте вальс болу керек еді. Ал біз болсақ, үйрететін адам таба алмай жүр. Жарты сағатыңызды бөліп үйрете аласыз ба? Жарайды, бірақ тезірек. Ендеше мен қазір Алиби деген досыма барып, костюмді алайын, сосын сізді қуып жетемін. Окей. Келе ғой. Қазір мен сені түсіріп аламын. Өзіңнің сүйкімдісің ай. Ай!
Самит! Көмектесіңдер! Көмектесің шалнайын! Кім? Айдар? Кетіңіз бұл жерден. Қазір мен айқалайым. Ойбай, өзіңіз ғана жаңа көмектесіңдер деп айқайламадыңыз ба? Сіздің көмегіңізге зәру емеспін. Аа, солай ма? Жарайды онда. Ақыры көмегім керек болмаса, мен кеттім. Кешке қарай адырдан мұнда қасқырлар түсет. Байқайсыз қой, а? Мен кетейін онда. Айдар! Ау? Жарайды. Не болған мұнда? Мысықты құтқарам деп, құлап қалдым. Аяғыңыз сынғаннан аман сияқты қозғалтып көріңізші. Қозғала ма? Байқап жүрмейсіз бе енді өзіңізде. Келіңіз көтеріп қой. Үйден қашаға тойып шыққан сияқтысыз ғой. Ауыр болсаң тастап кетіңіз онда. Ауырсыз деп тұрған жоқпын. Қаша жайлы айтып жатырмын ғой. Жарайды онда. Барғасын ақысын төлеймін. Жақсы, онда 5-10 теңгемен құтылып кетемін деп ойламаңыз, а? Әрине, балашаға толып жатқан қыз қырқынға жеткізу қойын ғой. Балашаға? Балашағын барын білмеппін. Олар қайда? Менен сұрағаныңызға жөн болсын. Оппа! Менде қыз қырқынға да уақыт болған жоқ. Бірден алды артыма қарамай әскерге кеттім. Содан соң міне жерле жерден болып жүрмін. Шынымен, балашағың дайын тұрасыз, а? Мен алдамай қойыңыз, мен бәрін білем. Сізді әзілдеп тұрма десем, шын айтып жатсыз ба? Сумкаңыз. Ал, жақсы онда тез сауап кетіңіз. Мен өзімнің бала шағыма барайын. Қайдағы бала шаға? Сен әскерден келгенін кеш емес пе? Жоғал деп қорадағы малдарыңды айтып жатсың ба? Білмеймін ғой, әйтеуір. Ауылда осындай өсек тарап жүр екен ғой. Ой, айта береді олар. Айдар, саған үлкен рахмет. Кешке үйге кеп шай ішіп кет. Болды көке. Гүлім! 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 Шық! Машина келді. Гүлім қалаға кетпейтін болды. Қалай кетпейді? Қалай кетпейді? Жоқ, қайтпайды. Мен сонда 2 сағат бойы машинаны әрең тауып әкегенім зая кете ме? Сіз 4 сағат жүріп вертолет тауып келсеңізде Гүлім қалаға кетпейтін болып жатыр. Онда мен бағанағыны жеткізетін адамға жеткізем. Айтпақшы көке, жаңа әкімшіліктен хабарласқан. Жүргізушінің орны болса, соған жұмысқа келесің ба деп жатыр да. Сіз жүргізушілік тастап кеттіңіз ба? Не деп тұр мынау? Баян, мен осының барлығын өзім түсіндіремін деп жүргенмін саған. Жоқ, не деп тұр мынау? Көгір жаңа шығам деп жатыр едіңіз ғой, жүрсеңізші. Мен шығайын. Мен қазір келем. Жақсы күлім, сауап көтіңіз. Женге жақсы. Жүр. Саған не болды? Тағы түнге дейін кір жуайын деп отырсың ба? Салып қойыпсың ғой. Сабыннан сабын, порошоктан порошок қалмайтын болды ғой бұл үйде. Бір ақшаны күрек тауып отырғандай. Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім, сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным. Болашақ келін
келіншегім, сөзіңе жұбанамын, бақыттан жылағаным. Еркесі бір әке, үмітісің бір ананың, барыңа қуанамын, жаным ашын адалым ау.